Кеш жарық. Міне, кешегі Айдостың продолжение следует. Әкесі, ай, баласы әкесіне эстафета тастап кетті ғой. Өзің істеп ал деп. Айдос бүгін жұмыста. Папасы істеп жатыр, откос шығарып жатыр терезенің. Қолынан бәрі келеді екен. Әні музыка тартып қоймай, билеп қоймайсың ба, Айдос? Ой, кем қалмайды екен, ей. Баяғыдан бері сөйтіп істей бермейсің ғой, Айдос, күтіп отырасыңдар. Ол өзі шаршап келген уақытта. Әне, менің шалым да қатырады екен. Бүгін жұмыстан ертерек келіп, тамағын беріп, істеп жатыр, енді көреміз. Осыдан талаптанып жақсы істеп кетсе, бәрін залдың бәрін істетіп аламыз. Ә, мына терезені де ме? Иә. Ә? Мына терезені де жасау керек екен. Мына мына кейін шығарады ғой. И молодец, жасай бер. Төбесінің бәрін кеше Айдос істеп қойған. Қандарға жібермей. А? Қандарға жібермей. Мхм.